Жарық қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде әлемдегі және елдегі епитахуалға байланысты ақпар беретін бүгін хабары. Бірер сағат бұрын елдің бас санитар дәрігері баспасөз мәслихатын өткізді. Онда халықаралық әуе және теміржол тасымалына қатысты біраз талаптар күшейтілетіні айтылды. Ал облыс орталығындағы ахуал қандай? Жүріп тұруымызға қатысты қосымша шектеулер енгізіле ме? Осы және өзге де сауалдарды Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары Сәуле Аманбайқызына қоймақпыз. Сәуле ханым, қош келдіңіз. Сәлеметсіз бе? Енді қазір бізде аймақтардағы епитахуалға байланысты сары, жасыл, қызыл деп бөліп жатырмыз ғой. Дәл қазір біздің шаһар қай түсте, епитахуал жалпы қалай бізде, осыдан бастасақ. Жалпы Талдықорған қаласында бүгінгі күні 178 мыңға жуық адамдар тұрып жатыр. Өзі құрамында екі ауылдық округі бар, 8 елді мекендері бар. Санитарлық эпидемиологиялық жағдай тұрақты деп айтуға болады. Дегенмен әлі де коронавируспен ауырып жатқан кісілердің тіркелуі бар. Осы 7-нің өзінде де тіркелді. Сондықтан жағдай тұрақты дегенмен жалпы әлі де сақтық шараларды біз сақтауымыз керекпіз. Карантиндік шараларға біз жаңағыдай бағынуымыз керекпіз. Түсінікті. Қадірлі көрермен, біздің хабарымыз тікелей эфирде жүріп жатыр. Қандай да бір сауалдарыңыз болса, біздің байланыс нөміріміз 400109, қала коды 87882, ал студия қонағы Талдықорған қаласы әкімінің орынбасары. Сәуле ханым, енді жаңа хабарымыздың басында айттық қой. Бас санитар дәрігер әуе және теміржолға қатысты, тасымалына қатысты біраз талаптарды күшейтті деп. Осы тұрғыда сұрағым кеп тұрғаны, біздің облыс орталығында мысалы, аудан, қала, республика аймағынан келіп кетушілерге қатысты қандай да бір талаптар бар ма? Енді нақты әлгі жүрмеуге деген талаптар жоқ. Халық емін еркін аудан аралықта, қалалар аралықта келіп кетіп жатыр. Дегенмен әуежай, автобекеттерде жаңағыдай санитарлық нормалары күшейтіліп, талаптары бекітілген. Санитайзер деген сияқты, дезинфекция жүргізу бойынша, термометрия деген сияқты. Мысалы, біздің Талдықорған қаласында орналасқан әуежай, қазір Астана қаласымен және Ошарал қаласына әуе бағыттары бойынша ішкі рейстер тоқтаған жоқ, иә? Тоқтаған жоқ. Жолаушылар қатынап жатыр. Иә, Астана өзі жетісіне үш рет, жаңағы Ошарал қосылып отыр міне, аптасына екі рет. Сондықтан халық ары-бері келіп қозғалып жатыр, жүріп жатыр емін еркін. Бірақ сол санитарлық талаптар күшейтілген, жалпы температурасы болмау керек жоғары, маска кию, санитайзермен пайдалану деген сияқтылар. Ол бар. Көлікке де жаңағыдай әуе көлік бар, басқа да мысалы автомобильдік көлікке де халықты тасымалдау кезінде дезинфекция жүргізіліп жаңағыдай. Ол жерде де өзінің санитарлық нормалары күшейтіліп отыр. Талдықорған қаласында да автобекет бар, иә? Автобекет бар. Ол жерге жаңағы республиканың аймағынан қатынайды ғой, иә? Қатынайды, Семейден келеді. Қанша бағыт бойынша қазір жүріп жатыр? Енді негізгі қала арасында Алматыға, Семейге деген автобустар шығып жатыр және осы маңайдағы жатқан аудандармен қарым қатынасы бар, тек елі Қарабұлақ деген сияқты қаланың жанында орналасқан аудандарға. Қазір байқауымызша ел бойынша халықаралық жаңа шетелден келген адамдардан коронавирус анықталып жатыр, иә? Осыған байланысты қандай шектеулер бар жаңағы қоғамдық көліктердегі жолаушыларға? Енді шетелден келген кісілер міндетті түрде сол келген жаңағы әуежайынан бастап карантиндік 2-7-ге стационарларға орналастырылып жатыр, егер де ПЦР-ларын өткізіп, бәрі дұрыс болатын болса, шығады. Ал енді бізге тікелей қалаға шетелден келмегеннен кейін, тек қана осы біздің Қазақстан Республикасының арасындағы жүрген кісілер ғана. Оларға енді сол маска, санитарлық талаптарды бұзбау, ең бастысы талаптар. Жаңағы бекеттегі санитарлық талаптарды кім қадағалайды? Негізі сол үшін жаңағы санитарлық талаптарын орындау бойынша Талдықорған қаласы бойынша мониторинг топтар құрылған. Жалпы бізде қалада 4 топ жұмыс жасап жатыр, құрамында 40 адамдай бар. Құрамына жаңағы полиция қызметкерлері бар, жергілікті әкиматтың қызметкерлері бар, екі ауылдық округ деп айтып кеттім мен. Жаңа бізде қалада Өтенай ауылдық округі бар, жаңа Еркін ауылдық округінде ол жерде өздерінің мобильдік топтары бар, сол ауылдық әкиматтың қызметкерлерімен және полиция қызметкерлерімен қалыптасқан. Жалпы сол топтар шығып, жаңағын бәрін тексереміз. Мына нәрсенің басын дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Сәуле ханым, алдымен байланысқа қосып тыңдап алайық, содан кейін хабарымызды жалғастырамыз. Қайырлы кеш. Қызым, кеш.
Жәуле ханым, неге бүгін инфаркттар 100-ден асып кетті? Социальный наныңыз. Естімін ғой. Байланыс үзіліп кетті ғой деймін. Көрерменнің қайта хабарласуын сұраймыз. Сәуле ханым, хабарымызды ары қарай жалғастырсақ, иә. Жаңа біз айттық, қалалық және облыстық бас санитардың қаулысы шықты, иә. Қазанның 16-сы күні және 18-сі күні. Осы қаулыларда нақты қандай шектеулер, нақты қандай талап тыйымдар қойылған? Осының басын ашып айтайықшы алдымен. Жаңағы жоғарыдағы аталған қаулыларға сәйкес, бізде кейбір объектілердің жұмысы тоқтатылып отыр. Атап айтатын болсақ, 50 орыннан жоғары қоғамдық тамақтану орындары, ресторан, кафе, мейрамхана, банкет залдары деген сияқты. Ойын-сауық нысандары, бұл жерде клуб, түнгі клубтары бар, компьютерный клубтары бар, жаңағы кальянны, бильярд, жаңағы букмекерлік конторалар деген сияқты, сондай нелерге тыйым салынып отыр қазір, жұмысы тоқтатылып отыр. Сонымен қатар жаңағы қоғамдық көліктің жүруінің сағаттары да азайды, тек қана таңертең сағат жаңағы 6-тан 10-ға дейін жұмыс күндері, и кешкі сағат 5-тен 8-ге дейін ғана жүреді. Бұл жерде де графигі 5 минуттан интервалмен қойылып отыр. Адам санының жаңағы отыруына да тек қана 50%-ға дейін маскамен міндетті түрде бұл жерде жаңағыдай сондай талаптар. Сонымен қатар 65 жастан асқан азаматтардың көшеге шығуға шектеу, жаңағы кеңестерді өткізбеу, жиналыстарды деген сияқты, ашық азық-түлік базарларда, жәрмеңкелерде кіру мен шығу есіктерін жаңағы бөлек жасау, кіреберісте дезинфекциялық кедергілер, жаңағы коврик пен туннельдер болса деп айтылған. Сонымен қатар көпшілік шаралар, ойын-сауық, жаңағы спорттық шаралар, мәдени шаралар, көрме, форум, конференция деген сияқты. Сонда шараларға тегін салынып отыр. Шектеу қойылып отыр. Сәуле ханым, байқауыңызша, мейрамхана, дәмхана, сауда үйлері, ойын-сауық орталығының жұмысына тыйым салынып, шектеулер қойылып отыр екен. Осы шектеулерді қаншалықты орындап жатыр? Талаптарды орындауға құлықты ма? Жалпы пандемия кезі басталғаннан кері халық өз бұрынғы өміріне келгісі келеді. Әлі де қиын, карантиндік шараларды да жаңағы ұстануда қиындай болып тұр. Халық кейбір кездерде түсінбей қалады. Және де осы мына жаңағы бизнес объектілерді де үлкен жаңағы шығынға шығып отыр. Дегенмен бұл жерде денсаулығына байланысты үлкен қауіп болғаннан кейін осындай шараларға біз мәжбүр болып отырмыз. Сол жаңағы мониторинговый топтарымызбен де біз ресторандарын да басқа да нысандардың жұмыстарын жаңағыдай тексеріп көріп жатырмыз. Күнделікті мониторинг жүргізіліп отыр. Бұл жерде енді кейбір ресторандар жаңағы қойылған талаптарды сақтап отыр, кейбіреулері сақтамай отырған деректер де бар. Мысалы, өткен демалыс күндерінің өзінде 60 объекті тексерілген, оның 14-інде көпшілік шараларын, жаңа отбасылық шараларын ұйымдастырып жүргізіліп отырған анықталып отыр. Ол мейрамханалар мен кафелерде жаңағы отбасылық шаралар, құдалық, ұзату тойы деген сияқты, үйлену тойы деген шаралар анықталып отыр. Басқа да жаңағы бұзушылықтар бар, бұл жерде енді санитарлық нормаларға сәйкес сақтамау, талаптарын сақтамау деген сияқты. Бұл кәсіпкерлерге қатысты, иә? Енді айтайықшы, қандай шара қолданыласыздар? Тексеру тобы келе жатыр деп жұрт қаймығатындай қандай да бір шара қолданаласыздар ма? Бұл жерде енді түсініктеме жұмыстарын бәрімен де жүргізіп отырмыз. Бұл кісілерде өздерінің жаңағы объектілерін ашу алдында сайттан келісеміз, қойылып отырған санитарлық нормаларға келісеміз деп өздері қол қойып, өздеріне жаңағы рұқсат қағазын шығарып алған болатын. info.kazakhstan.kz деген сайт именно осы санитарлық нормаларды белгілеп, реттеп берген. Сол жерден ол кісілер өздері ЭЦП-мен қолдарын қойып, өздерінің рұқсат қағазын шығарғанда ол жерде көрсетілген көпшілік шараларды өткізуге болмайды, отбасылық шараларды өткізуге болмайды. Столдардың арасындағы жаңа дистанциясы 2 метрден болу керек деген сияқты. Осы жерде сөзіңізді бөлейінші, білуімізше наурыздан бері бізге той-томалақ, отбасылық шараларды өткізуге рұқсат әлі де берілмей келе жатыр. Бірақ өтіп жатыр, оны әлеуметтік желіден, суреттен, бейне жазбалар жарияланып жатыр. Біз осы жерде жаңағы көрсек те көрмей, білсек те білмедік деп қандай да бір жеңілдік жасаймыз деп босаңсытып алған жоқпыз ба? Енді түсіндіріп жатырмыз. Негізінен бұл жерде бірге маскасыз отырады бір дастарханда. Бірнеше адам, бір столдың басында 5-6 адам емес, бір отырғанда 10-12 адам отырады.
жерде именно аурудын тарауына үлкен қауіп бар. Сондықтан енді халық дұрыс түсіну керек. Басқа да бір жақсы күндеріміз болады. Әлі де жақсы күндер алдымызда. Тойды да кейінгіге кішкене шегеріп, немесе биыл өткізбей келесі жылға қойса деген сияқты болар еді. Дегенмен әртүрлі жағдай бар, тойды өткізіп жатыр. Халық келіп жатыр ол тойларда, ол жерде отырады бәрі. Мысалы, 100 адамға дейін де отырған тойларды біз анықтап отырмыз. Ол жерде енді үлкен кісілер бар, балалар да бар. Осы жерде мынандай бір бас санитар дәрігердің қаулысында мынандай бір мәселе бар еді, иә? Мысалы, тойға келгеннен кейін, сол тойдан кейін вирус анықталып, оның соңы қайғылы жағдайға ұласқан кезде қылмыстық жауапкершілікке дейін тартылады деген нәрсе бар. Жалпы осы жағынан тексерістер, мысалы, той кезінде жұқтырған деген сынды мәселелер анықталды ма бізде? Енді халық ауырып больницаға келгеннен кейін кейбіреулер мысалы жасырып отырады, қай жерден келгенін. Көбінесе мысалы үйге қонақ келіп кетті басқа регионнан, Алматыдан, Семейден, Өскеменнен деген сияқты. Немесе өздері басқа регионға қонаққа барып қайтып келген, жаңа тойға барады, немесе жаңа жаназаға қатысып келген, содан кейін ауыра бастағандар фактілері бар енді, оны жасырудың қажеті жоқ. Ал қылмыстық жауапкершілікке дейін тартылған жағдайлар жоқ шығар? Жоқ, тек қана әкімшілік. Жаңағы біз айтып отырмыз, санитарлық нормаларды бұзу бойынша әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 425-ші бабында жауапкершілігі қарастырылып отыр. Бұл жерде пандемия басталған кезінен, мысалы мамыр айынан бастап, бізде осы баппен 119 материал протокол толтырылып, айыппұл 9 миллион теңгеге дейін төленіп, мысалы мына кісілерге жауапкершілікке тартылды. Наурыз айынан бері 119 жағдай ма? Иә. 425-ші бап дедіңіз. Ашып айтайықшы, сомасы қандай айыппұлдың? Бұл жерде айыппұлдың сомасы 30 айлық есептеу көрсеткіші көлемінде. Теңгеге шағып айтсақ? 83 мың көлемінде сондай. Қазіргі жаңағы ғимарпаймен есептегенде. Ол жаңағы кәсіпкерге де бәріне бірдей қойылатын осы бір сома ма, әлде басқа да? Жаңағы объект малого среднего бизнеса деп айтамыз. Шағын және орта бизнес. Шағын және орта бизнесінің ірі және әлгі ұсақ объектісіне кішкене бөлінеді. Қайтадан осы мобильді топтың жұмысына тоқталғым келіп тұр, сұрағым келіп тұр осы жөнінде. Жаңа айттық қой, құзырына не кіреді деп. Мысалы, айыппұлды, хаттаманы кім толтырады? Бірден ескерту жасамай-ақ айыппұл сала аласыздар ма? Жалпы құзырларыңызға не кіреді, соны ашып айтып беріңізші. Негізі санитарлық дәрігердің қаулысы шыққаннан кейін біз бәр объектілерге кеңінен бұны насихаттап, бәріне халыққа жеткіземіз. Осындай талаптар қойылған, сондықтан осы талаптарды сақтауға жаңағыдай шақырамыз бәрін. Одан кейін келіп, біз бірнеше мәрте өзімізде мониторинг топ ретінде барып, әр объектінің иесімен жаңағы магазин болсын, дүкен болсын, шаштараз болсын, қандай болсын да бәріне де түсіндіріп айтып жатырмыз. Бұл нелерді, біз қаулыларды басында өздеріне де таратқан болатынбыз. Одан кейін айтып отырмыз ғой, жаңағы сайт арқылы өздеріне рұқсаттама алғаннан кейін, олар өздері қойылып отырған талаптарымен таныстым деп қол қояды. Мониторинг топ өзі күнделікті шығып, өздері жаңағы аумақтарды бойынша біз объектілерді тексереміз, келіп қараймыз, егер де жаңағы заң бұзушылық факті анықталатын болса, бізде полиция қызметкерлері сол жерден жаңағы заң бұзушылықты жаңағы протоколын, материалдарын жинап, содан кейін біз СЭС-ке тапсырамыз материалдарды. Протоколды, негізі хаттаманы СЭС толтырып, өзі айыппұлды шығарып, өзі жауапқа тартады. Әкімшілік жауапқа тартылады. Негізгі жұмыс СЭС. Протоколды анықтау біздің жұмысымыз, ол кісілерді жұмысы жаңа протокол толтырып, айыппұл шығарып жазалау. Қазір жұмыс тәртібі қандай болып жатыр, кестесі? Тәуліктің қай мезгілінде жұмыс істеп жатырсыздар? Бұл жерде енді біз негізі мониторинг топ бірнеше топқа бөлініп, біреуіміз түстен кейін, біреуіміз түске дейін, біреуіміз кешкісін, негізі біз күнделікті аралап жатырмыз, объектілерін жаңағы нысандарын несі бойынша, жаңағы спецификасы бойынша. Бір күндерде парикмахерский, мысалы шаштараздарды, бір күнде спорт, фитнес залдары бар, басқа да сондай объектілерді. Енді көбінесе жұма, жаңағы сенбі, жексенбі күндері халық демалатын болғаннан кейін той, томалақ сол кездерде ас, еске алу шаралары ұйымдастырылады. Сол кездерде шығып аралаймыз объектілерді. Енді мысалы жаңа айттық қой, санитар дәрігердің қаулысы шықты деп, сол жерде былай жазылған екен, Талдықорған қаласы бас санитар дәрігерінің қаулысында 4-ші бапта оқып берейін, иә? Ашық азық-түлік базарларда, жәрмеңкелерде кіре берісте дезинфекциялық тоннельдер орнатылуы міндеттелген дейді.
Мысалы, өткен сенбіде коммуналдық базарда бізде жәрмеңке өтті. Бірақ төрт кіреберістің біреуінде ғана жаңағы туннель болды. Одан кейін тағы да бір талаптардың сақталмағанын байқадық. Оны жұрт жаңа әлеуметтік желіде де жазып жатыр. Жалпы мына жәрмеңкеге қатыстыны тоқталсақ. Негізі бізде жәрмеңке сенбі күні коммуналдық базарда өтеді. Халық көп жиналады ол жерге. Бізде мониторинг топ, бірнеше топ сол жерге келіп жұмыс жасаймыз. Сол жерден жаңағы бақылап, жаңағы базардың әкімшілігімен бірігіп бұл жерде. Негізі туннельдерге нақты қойылған талап жоқ. Кейінгі жаңағы санитарлық ережелерді қарайтын болсаңыздар, ол жерде енді жаңағы рекомендация ретінде берілген. Ұсыныс ретінде беріліп отыр. Ал енді маска мен перчатка киіп товарларды сату деген ол нақты қойылған. Ол міндет, иә? Міндет, ол міндетті түрде сатушы жаңағы халыққа қызмет көрсетіп, саудасын жүргізіп отырған кезінде қолына перчаткасын киіп, маскасымен ғана отыру керек. Бұл жерде де фактілер шығып жатыр. Ол жерде де біз бірге жүреміз. Субота сайын біз коммуналдық базарда жүреміз. Арнайы сол үшін бізде санитарный патруль дегенді ұйымдастырылып, сол жерде халыққа жаңағыдай ескерту беріледі. Халықпен де жұмыс түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Сосын жаңағы санитар мамандардың талабы бойынша ашық базарларда азық-түлік, жаңағы ет өнімдері деген сияқты жабық ораулы күйінде сатылуы керек деген талап болған. Бұл әлі күшінде ме? Әлі күшінде, иә. Тез бұзылатын сүт деген сияқты нелер, олар холодильный витринадан сатылуы керек. Осы жерде енді алда да сенбі келе жатыр, демалыс күндері тағы да жәрмеңке ұйымдастырылады. Қандай талаптар бар, соның бәрін жақсылап түсіндіріп өтсеңіз. Бұл жерде енді бастысы ұйымдастыратын жаңағы жәрмеңке ұйымдастырушылар толығымен бір жағынан кіргізіп, халықта екінші жағынан шығаратындай, бір есіктен кіріп шығуды жаңағы қамтамасыз етеміз, шықпайтындай қып. Жаңағы дезинфекционный барьер дейді, ковриктер бар, жаңағы туннельдерде, онды да бізде бар болғаннан кейін біз қоямыз халыққа. Көбінесе сол сатушы бұзбаса, халықты жаңағыдай тауарын сатып атқан кезінде маскасын киіп, перчаткасымен санитайзер қолданатын болса, мысалы әрбір шығып кіріп не алғаннан кейін қолын жуып, жаңа санитайзермен обработкасын жасап тұрса. Және де сол тауарларға қойылып отырған тез бұзылатындар холодильниктен сатылу керек, қалғандар бәрі өзінің жеке упаковкасында оранып сату керек. Белгілі бір талаптар бар, оны сақтамаған жағдайда да жаңа әкімшілік жауапкершіліктер бар, иә? 425-ші бапта қарастырылған, ол жерде жалпы санитарлық нормалар сақталады. Сәуле ханым, енді мына қалалықтардың, Талдықорған қаласы тұрғындарының ол кісілерге мысалы қоғамдық орында, көшеде жүруіне қатысты қандай да бір талаптар, тыйымдар бар ма? Соны дұрыстап түсіндіріп кетсек, сонымен хабарымыз түйіндейік. Бұл жерде негізі енді қала бойынша халықтың қарым қатынасы көшеге шығып жүруіне ешқандай шектеу жоқ. Дегенмен бір отбасы мүшесінен басқа үш адамнан топтап жүруіне тыйым салынады. Жаңа мен жоғарыда айтып кеткен 65 жастан асқан азаматтарға мысалы көшеге шықпауға дұрыс, өйткені бұл жерде үлкен кісілер өте қауіпті топта деп айтуға болады. Үлкен кісінің иммунитеті де төмендеу, ертең мысалы жұқтырып алғанның кезінде ауырғанында да үлкен кісілер өте жаңағыдай қатты ауырады. Негізі сол енді бастысы маска. Бетперде тағып жүру, арақашықтықты сақтау, қала тұрғындарына қойылып жатқан басты талап осы ғой. Иә, 2 метрден дистанция сақтау деген сияқты. Сәуле Аманбайқызы, дәл қазіргі жағдайда дер кезінде халыққа ақпарат жеткізу маңызды жұмыстардың бірі болып тұр ғой. Сондықтан әлі де осы студияда кездесе жатармыз. Жұмыстарыңызға сәттілік тілеймін. Рахмет. Қадірлі көрермен, осымен хабарымыз тәмам. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жүздескенше.